Бүгін сағынышты сенбі күні достар. Мына капсуланың сыртындағы жалау Ливан елінің жалауы, үстіндегі ағаш та қасиетті болып саналатын көрінеді. Жіпке сырғанаған капсулаға мініп, мен де сол таудың шыңына қарай өрлеп барам. Көргендеріңіздей өте әдемі табиғат, жап-жасыл, енді тамаша, таңғажайып. Үстіп отырып жерге қарап қалсам, әрине тағы қоқыстың жүрген жері жоқ емес пе осы күнде. Ашуланып та қалдым. Өстіп ақырынап мына Мәриям ана деген қасиетті жерге келдік. Бұл жер Иса пайғамбарымызға сыйынатын, осы діндегі адамдардың келетін мекен екен, және де біз сияқты туристердің келіп көретін мекен екен. Көргендеріңізде осындай фонтандар, әдемі құзырлы музыка ойнап тұр. Ана мүсіндер қарап, ары, бері жаңағы тамашалап жүрмін өзім. Мына алдында да мынандай кішкене табынатын, сыйынатын бір шіркеуше бар екен. Өстіп кіреберісте осындай халат береді екен. Сәл ашық киінген жандарға адамдар келіп, осы дінге сыйынушылар жаңағы тілек айтып, сыйынып кетіп жатыр екен. Және де одан кейін мына сол христиан дінінде бар емес па, свеча жағатын бір орын міндетті түрде болады. Свечаны жағып, сөйде тілек айтып, дұға айтып, сөйтіп кетіп бара жатады. Мына жердің бәрі толған свеча екен. Мен ешқандай свеча жақпадым, бірақ алдынан қарап өттім. Мінекей мынау Ливандағы жаңағы Мәриям ананың мүсіні, астындағы фундаментінде конус шекілінде жасапты. Оның айналасында осылай дөңгелетіп, әдемелеп қойыпты. Келген адамдар расында да бір әдемі демалатындай жер, гүлдер, ағаштар. Ана шетіне барсаңыз, бүткіл Ливанның жаңағы үстінен қарайтын, мынау енді шың болып тұр ғой, ең үлкен биік Ливан тауының шыңынан көрінген көрініс. Мен де шықтым, мінекей қараңыздар, жаңағы Мәриям ананың тура мүсінінің аяғының астына шықсам, мына жолда келе жатып танысып қалған палестиналық қыздарымды мына жерде тағы да көріп, кәдімгідей дос болып кеттік. Қараңыздаршы, Палестинаның қыздары қандай әдемі, шаштары ұзын, белдерінен түсіп тұр. Яғни палестиналық араб қыздар деп айтуға болады. Ана 10 жасар қыздың шашының өзі құйрығынан жерге түсіп тұр. Қызым ау, ананы қалай көтеріп жүрсің десем, сықылықтап бір күліп қояды. Girls, you are so beautiful. Thank you. Where are you from? Palestine. Can you show your beautiful hair? Oh my God, God bless you. MashaAllah, thank you. Big love and hello from Kazakhstan. Look, yeah, so beautiful hair. What's your name? Alien. How old are you? 10. Say hello to my daughter. Say hello, Aysulun. Hello. Yeah, thank you very much. Girls, thank you so much. Enjoy your trip. See you. Bye. Nice to meet you too.